Солтүстік Қазақстан облысының ең үздік тауары анықталды. Биылғы байқауға 50-ге жуық кәсіпорын қатысты. Көрмеге нан, жұмыртқа, сүттен бастап құбыр, биоотын, кірпіштерге дейін қойылды. Мақсат жергілікті тауар өндірушілердің бәсекеге қабілеттілігін арттырып, тұтынушыларды өңірде өндірілген өнімдермен таныстыру. Қазылар алқасы тауарларды үш аталым бойынша сарапқа салып, үздік атанғандары республикалық кезеңге жолдама алды. Айта кетейік, шараға өз ісін жаңа бастаған кәсіпкерлер де қатысты. Мемлекеттік программа бойынша грант алып, біз енді сүттен май істейміз, қоспа істейміз, шербет істейміз. Алдағы жоспарымыз енді мал шаруашылығын үлкейтіп, енді сол сүттің ісінен тоже көп несі шығаруға. Биылғы көрме байқауға резеңке қиындылары мен жабындылары сынды жаңа тауар түрлері қойылып отыр. Жалпы үстіміздегі жылы аталған шараға қатысушылардың басым бөлігі шаруаларын енді бастаған жаңа кәсіпорындар.